Біз бүгін қолсыз «Екі қол, бір қол» деген челлендж түсіретін боламыз. Оған біз көп тәттілер алдық. Бізде, яғни, алты либо жеті раунд болады. Міне, біз мынандай қағаздар дайындадық. Мен алып берейін. Міне, маған екі қол түссе, мен, мысалы, Лейс береді, Лейсті екі қолмен ашып жеуім керек. Ал маған бір қол түссе, бүйтіп Лейсті бүйтіп Ашып. Та ашуға болады. Бүйтіп жеп. Маған қолсыз түссе, қолсыз. Бүйтіп сөйтіп ашады. Бүйтіп ашады или Бүйтіп бүйтіп ашады. ашады. Иә, сөйтіп ашады. Если аша алмаса, Задание. Жоқ, шертемін. Наказание. Бүйтіп. Бұл видео қызықты болады деген ойдамыз. Біз бастаймыз. Кеттік. Көздерін жұмып отыр қыздар. Мен- Осы үш ақ беттің біреуін таңдайды. Осы қолын соз, давай. Таңда. Үш жерге қойсам ба? Мхм.